Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін тағы да кезекті олимпиада есептерін қарайтын боламыз. Бірақ талқыламас бұрын мен сіздерге бір өзімнің өтінішімді айтпалы жатырмын. Егер де сіздер осы олимпиада уақытысы болсын, немесе бір сессия уақытысы болсын, қандай да бір кезек уақытысы кезінде менен көмек сұрамай ақ қойыңыздар. Мен оған бәрібір жауап бермеймін. Себебі мен адал еңбекті жақсы көремін. Және оны басқалардан сұраймын. Ал басқа уақытта я көмектесіңізші, жалпы қалай шығару көрсетіңізші дегенге мен оған барынша көмектесуге тырысамын. Жоқ дегенде сіздер бастамасын бастап, мен кейін аяғын қоштауға дайын. Мынау да бір есеп келген болатын, бірақ бұл есепті кейін жіберді, яғни осының шығару жолымен шығарғанмен салыстырмақшы едім деп мұғалімдерден де бір өтініш түскен еді. Мен соны қараймын. Егер де сіздер осы мен каналымда әлі тіркелмесеңіздер, сіздерден сұранарым тіркелсеңіздер, әрі қарай басқалармен бөліссеңіздер, себебі адамдар көп білген сайын, көрген сайын ол маған ынта, яғни мотивация беріп отырады жаңадан видео түсіруге, жаңадан сабақ салуға. Сол үшін сіздерден өтінерім, осы видеоларды таратып жатсаңыздар, басқаларын бөлісіп жатсаңыздар, әсіресе оқушылармен, немесе мұғалімдермен осы салада жүрген. Себебі олардың білгендері ол мен үшін бір мақтаныш, яғни мен қандай да бір қазақ еліне бір өзімнің күшімді көрсетіп жатырмын, тигізіп жатырмын деп. Сонымен есепті талқылайық. Бірінші есеп. Тапсырма информатика мұғалімдері үшін ай есебі жұмыста ең қызметкер істейді, олардың ең көп айлық алғанымен ең аз айлық алғанының айырмашылығын табу керек. Бұл жерде есеп ондай қиын емес, және бұл есеп меніңше бір S&P-нің есебі ма, соған ұқсайды екен, немесе соның өзі ма, яғни аударып берген. Бір сыпыра талқылайтын болсақ, бұл жерде қарап отырсаңыздар, 900 қалай шығады? 100 және 1000, яғни максимумнан минимумды алып тастау керек. Мен бұны питон тілінде шығарамын, питон тілінде де оңай шығарылады. Бізге керек, яғни бізге бір n деген сан керек. Бұл n деген сөз integer деп аластырма. Негізі Питонға бұл питонда керек емес, оның еткені ол жолмен оқиды. Бірақ енді Паскальда немесе C++-та шығаратын болсаңыздар, ол бір бастапқы мән міндетті түрде керек, себебі кейінгілерді қанша мән кездесетін сол үшін керек. Бірақ енді сонда да жазылайын. А деген бізде массив, мен массивпен ыңғайлы шығарғым келеді, себебі мен мысалы бастап кезде ABC деп ала салайын десем, бірақ мына жақта 10 мән берген кезде 10 түрлі мән A1, A2 деген ыңғайсыз, сол үшін массив, яғни кәдімгі листке салу арқылы. Листке салар кезде мен map арқылы бұларды бірден, яғни бүтін санға, map деген mapping деген сөз, яғни берілген жолдан басқа бір типке ауыстырып отыру автоматты түрде. Мысалы integer деген бүтін сандар, split яғни input және split, не мына мен мынаның айырмашылығы, мына жерде бір ғана санды оқиды, бір жолда бір ғана санды оқиды, оны integerге айналдырады. Ал мына жерде жолды оқиды да, сөйтеді да сплит, мына жерде ештеңке берілмеген, яғни ол автомат түрде space, яғни бос орынды бөліп отырады. Қай жерде бос орын болады, сол жерден бөліп отырады. Сөйтеді да осы жолды бөлгеннен кейін оны мына map деген функциясы арқылы integer, бүтін санға айналдырып отырады. Не үшін бүтін сан? Себебі мына жерде берілген нәрсе жолда әрдайым string, яғни жол болып келеді. Сол үшін соны кейіннен барады да бұны листке айналдырады. Лист деген кәдімгі массивтің ішіне салып жібереді. Бұдан есеп бірден массивке аласақ та болады. Мысалы бүйтіп print максимумнан өзінің дайын функция бар, max деген, осыдан минимумды алып тастаймыз, сонда бізде есеп осымен шығады. Осыны сақтап алайын. Бұл менде мұғалімдер деп басын, мұғалімдер осында тексеріп көрейік. Негізі ол қате болмау керек. 3, 100, 500 және 1000. Яғни бізде 9 шығады, есеп шығып тұр.
Екіншісінде берілген қарап көрейік, 10 деген бастапқы мәні, яғни қаншасы элементтер кездесетін 36, 11, 20, 9, 8, 7, 6, 5, 4 және 10. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, ең кіші мән ол 4, ең үлкен мән 36, яғни 36-дан 4 табамыз. Сол кезде бізде 32-ні шығарады. Сонда есеп бізде шығып тұр. Басқа да жолдар бар, яғни кәдімгі циклға салып, оны салыстырып отыруға. Бірақ Python ол сондай оңай ыңғайлы тіл, сол үшін Python былай шығара салған дайын функцияларды қолдану арқылы, яғни максимум және минимум мәндерін қолдану арқылы. Сонымен бұл бірінші есеп, А есебі бізде есеп А шықты. Енді келесі есебін қарайық. Бірақ келесі есепке кірмес бұрын мына жерде мынандай нәрсе бар екен. Бұл консольда жұмыс. Консоль деген сөз мына жерде мысалы мына консоль деп аталады бізде. Осы не енгіземіз? Консольда енгіземіз, консольде шығарамыз. Бірақ қарап отырсаңыздар, нерде input txt және output txt. Яғни бізде консольдармен емес, бізде кәдімгі текстте, яғни файлдармен жұмыс істеу керек. Яғни бұл жерде мынау ол кезде былай өтпейді. Себебі бізде мынау инпуттан файлдан оқымай жатыр, және аутпутқа салмай жатыр. Бұл жерде результат бізде әрдайым 0 болады. Сол үшін негізі консольда былай дұрыс. Енді мен есеп бойынша файлмен жұмыс істеу керек. Сол үшін мен есеп А-ны мына жерде енді есеп 1 деп ала салайын. А-ның 1, яғни консольдағысы. Және мына жерде есеп А-ның екінші жолы бойынша, бірақ бұл жерде консольда, файлмен жұмыс істеу. Ол жерде негізі екі жолмен шығаруға болады, файлмен жұмыс істеген кезде. Ең қарапайым оңай түрі ол кәдімгі файлдан жеке-жеке оқып, кейін оны жауып тастау отыру. Мысалы айтайық, менде in file input. Яғни бұл input деген файл. Input файл бұл жерде бізде оқу керек. То есть бұл жерде қарап отырсаңыздар, input txt үлкен әріппен жазылған екен. Соны бұл жай ғана open арқылы, open деген ашу кәдімгі. Бұл жерде көрсетеміз текстің файлын. Input txt. Мына жерде қосымша несі бар, мод деген нәрсе бар, яғни қалай оқу керек. Бұл жерде енді R деп жазсаңыздар да болады, бірақ негізі ол as default дейді ғой, яғни default деген кәдімгі бірден оқитын болса, бұл ашқан кезде бірден, яғни read, яғни бірден оқиды деген сөз. А егер де сіз output деп айтайын, енді output деген тағы да бір файл, оған да ашып қоясыз, оны ашқан кезде бізде бұл жерде output txt. Енді егер мен осылай істейтін болсам, бұл бізде input және output екеуі де оқылатын, яғни read бойынша. Сол үшін мен мына жерге жазуым керек. Сол жазуға write деген несін көрсету керекпін. Яғни бұл write, яғни жазатын файл деп. Болды, одан кейін ары қарай мына жерге өзіміздің ұқсас ретінде осыны шығарамыз. Бірақ read ретінде оқу керекпіз. Мысалы n деген бізде қандай да бір сан, енді int деп ала бермейік соны, мүмкін сіздерге кейінгі есептерге де көмектесер. Input дегеннің орнына біз мына жерде жай ғана файлды көрсетеміз. Міне input деген файлдан міне read деп жазасақ, яғни осы бір нәрсені оқиды, бір символды оқиды. Немесе readline десек те болады. Readline деген сөз бұл толықтай жолды оқиды, яғни бірінші жолды оқиды деген сөз. Екіншісі А деген тұр, осылай жазамыз. Бірде мен сіздерге осы қиын емес екенін көрсету үшін осы жерден көшіре салайын. Негізгі айырмашылық мына input осының орны, мына input деген нәрсенің орны, яғни осы input. Осы жерге input дейміз да, нүкте readline деп аламыз. Сол кезде бұл деген сөз кәдімгі input-тың орнын басып отыр. Осы жерде мен бірден консольға көрсете салайын, А-да не бар екен. Одан кейін осы жерден көрсеттім. Егер де сіздер осылай бастайтын болсаңыздар, input, output, open жеке-жеке ашатын болсаңыздар, онда сіздер міндетті түрде оны жабу керексіздер.
Әйтпесе, бұл кейінгі процессорде ошибканы бере бастайды. Сол үшін бірден жауып тастайыңдар. Яғни қолдан болған input close дейді шығарсыздар файлдың атымен. Out close дейді. Мен енді қазір әзірше менде ешқайда сақталмаған, сол үшін мен сол файлды ашып алайын. Яғни мен не жерде көрсетіп тұр, ондай файл жоқ, text дейді. Ол үшін мен ашуым керекпін. Кәдімгі осы жерге, мына жерге мына өзі сақталған мұғалімдер Python деген жерде мен сақталған осы жерге файл создавать дейді өркім. Берде ол файл создавать дейді үшін мен жай ғана Ctrl N мен басы арқылы мына жерге жазып, мысалы, мен біріншісін ала берейін, 3, 10, 100, 500 және 1000. Осыны мен сақтауым керекпін. Сақтаған кезде мен үлкен әріппен input.txt деп сақтауым керек. Save. Енді мен macOS-та Mac операциялық жүйесінде сол жерде қолданып отырмын да енді мен қарап отырсаңыздар documents input-тың ішінен. Осыны енді осыны істеп көрейік. Так. Менде input шықты. Я мен input шықты және output-қа мен output-қа әзірше ештеңе жазған жоқпын. То есть менде шығып тұр. Мен қарап отырсаңыздар. Енді сол үшін мен бүйтіп істеймін. Енді біздің не істеу керек? Бізге output-қа output-қа бізге мысалы бір қандай да бір мән, яғни біздің мән нәтиже, ол result деп, нәтиже екен res деп жазсаң, осы бізде максимум A-дан аламыз минимум A-ны. Минимум A-ны. Сол кезде бізге жалпы өзіміз үшін консольға result деп жаза салайық, сол кезде көресіз не шыққаны. Және сол сияқты output-қа, output деген файлымызға write арқылы жазамыз резді. Бірақ біз не жерге қарап отырсаңыздар, бір нәрсе ескеру керек файлдармен жұмыс істегенде. Файлдармен жұмыс істегенде олар integer не float басқа типтермен қарастырамайды. Олар тек қана жазған кезде string, яғни жол бойынша жазу керек. Сол үшін сіздер мынаны алдында str деп қолдану керексіздер. Str деген сөз файлға жазатын нәрсе, жол бойынша жазады. Бүтін санмен жазамайды. Міне, мынау консольдағы бізге шыққан нәтиже. Яғни мына жерде мен көрсеттім, A-ны көрсеттім. Мына жерде 900 деген ол ол результаты, яғни нәтижесі және output. Енді осыны шын мәнінде көрейік, ол қалай шыққанда. Қарап отырсаңыздар, output міне, менде output-тың өзінде 9 шықты, input міне жерде. Мысалы айтайық, мен басқа мәнді алайын, осы нәтижедегі мәндерді. Мысалы, мерде келесі ол 10, 36, ну, сон ала берейін, 36, 11, 20, 9, 8, 7, 6, 5, 4, және 10. Енді есепте бізге мынау керек емес нәрселер мыналарын бәрін алып тастайық, себебі бұл файлдарға, ол консольға керек емес. Сол үшін бізге тек қана мына файлдармен жұмыс істеген не сұрады, соны жазу керек. Сол кезде мына жерге міне запуск етілді, яғни жүктелді. Енді осының нәтижесін көрейік. Нәтижесі output файлда сақталады. Output файл міне ашсаңыздар 32, нәтижесі 32. Сонымен бұл файлдың бір жолы бітті. Екінші жолы да бар, негізі оны да көрсете салайын. Мыналарда екінші жолы, мынау есептің жолы, яғни файлмен жұмыс істеген кезде. А есеп файл 1 деп, файлмен бір, файл 1 жұмыс істеген кезде. Екінші есебінде, то есть екінші бірінші есеп әлі файлдың екінші жолы. Ол оңайырақ жол, ол жерде ашып жабуын қажет жоқ. А есебі әлі. Бірақ файлмен жұмыс екінші жолы. Ол with деген нәрсе бар. Оны былай істейміз. Файлдың атын береміз. Біз үшін файлдың атын емес, жерде open файлдың атын жазамыз. Біздің жағдайда input.txt мына жерде as мына as атын береміз. Мына жерге бізде input сөйтеміз да, осының ішінен берілгенді нені оқимыз? Біз екі түрлі нәрсені оқимыз. Бізге енді n деген ол жалпы read деп аласың, оны бір жолмен.
Бір жол емес, бір символ. Және анымыз тура осы жердегі нәрсе сияқты list map функциясы арқылы int және осы жерде кәдімгі input-қа readline және split бос орын. Осы жерде осы және мен жабамыз. Сол кезде бұл жерде ашады, ашады. Осын аш болғаннан кейін мынаның осының ішінде ма немесе осының сыртында ма, яғни а деген нәрсені берілді. Осы жерде ашады да, бәрін ашып алады да, өзі мынаның бәрін енгізіп болғаннан кейін өзі автомат түрде жауап тастайды сол файлды. Өзі ол бізге керек емес деп. Сол үшін мен осы өзінің сыртында шығарамын. Осы жерде мен бір бағанағы рез деген нәтижені аламын да, максимум адам, яғни символдағы ма, минимум ан алпыстан. Сөйтемін, осы жерге мен қайтадан with арқылы with open файлдың аты біз үшін output файл, output txt файл as out деп аласын, мен сіздерге де шатасын. out.write осы жерге string арқылы res-ді жазамыз. Сол кезде осылай бітеді. Бұлдың негізгі айырмашылығы не? Мына жерде input жеке-жеке ашып, кейін close деп міндетті түрде жаппай ақ, мына жерде өзі ашады, кейін жауып тастайды. Тексеріп көрейік. Read, яғни бұл жерде қате, себебі файлдың атын көрсетіп кеттім. Input нүкте. Максимум а, минимум а деген нәрсе жоқ дейді. Argument is empty дейді. Себебі бізде оқымады дейді. Мүмкін мына жерге бізге read-ті қоямыз ол қазір көрші. Максимум а аргумент empty. Егер осыны көрсін. Болмаса мынаны осының өзін ішінен жазып көрсек, а иә. Мүмкін былай шығар қазір. Максимум аргумент empty. Пустой дейді неге? Import none split. А, мүмкін менде файлдың іші бос бос сияқты ғой, қазір көрейш. Яғни бұл файлдың ішін ашып көрейін. Open new файл. Ctrl O. Да, менде мынау бар, оны көрейін мен. Біріншісінде оқымайды. Ә, жоқ, оқыды ғой мына жерде. Менде қателігім мынандай шығар, өйткені ана жерде бар. Иә, мүмкін, иә, негізі қате мына жерде болып тұр. Бұл readline-мен ала берейін, жол-жолмен оқыта берейін. Иә, мына жерде де негізі оқыды бұл жолды. Иә, мына жерде әрбір жол бойынша қалдыра берейін. Енді дұрыс болу керек. String output. Иә, мына жерде мен несін көрсетпеген модын қандай несін жазу екенін. Міне, шықты. Бұл деген неде, не істе, не істеп, неге олай шықпай жатып. Now, with open ашқан кезде, мен read деп алған едім, себебі read деген кезде ол толықтай оқып шықты да, сөйтті да, бұл толықтай екі қатарды да n-ге теңестіріп жіберді. Негізі мына жерде де сөйтіп керек еді, бірақ а, бұл жерде мен readline-мен алған екенмін. Иә, дұрыс. Read және readline-ның айырмашылығы, read ол толықтай оқиды да, бір қандай мәндер бар соң. А readline жол бойынша оқып шығады. Біздің жағдайда жол бірінші мәнінде, яғни екінші мәнінде. Сол үшін соны байқаңыздар, иә, менде бір қателесім. Жарайды. Readline және readline. Бұл енді есеп шықты. Және бұл негізгі айымна мен айырмашылығы мына with-мен қолданған кезде ол файлдарды оқып алады да, сөйтеді да, оқып болғаннан кейін шығарып жібереді да, ішіндегі мәндерді сөйтеді да, файлды жауып тастайды, керек емес деп. Себебі бізде бірнеше файлдарымыз жұмыс істейтін болса, ол шатасып кетуі мүмкін. Мына жерде де сондай ашады, өзін алып салып алады, бірден жауып тастайды, болды. Иә, бұл файлдармен жұмыс әлі ай есебінде жүрміз. Енді кеттік келесі есебін қарайық. Енді менің келесі есебім өздеріңіз шығара бересіздер. Мен мыналарды осыған ұқсатып бәрін көрсетіп қоямын, бірақ мына мен жоғары жағына қойдым, себебі мынау бізге ыңғайлы болсын. Есеп 2. Есеп B есебі бізде былай екен. Жазықтықта екі дөңгелек берілген, дөңгелек.
кейімінде бір нүктеде екеуі қиылса ма анықтау керек. Input файлына екі қатарды, екі дүңгілік координатасы және радиусы берілген. Yes және no сөзі айтып шығу керек. Иә, бұл жерде де файлмен жұмыс істеу, бірақ файлмен жұмыс істемей тұрып бірінші өзін көрсетейін. Бізде былай. Бұл енді геометриялық есеп, себебі егер нүктенің, яғни қиылса ма, қиылыспай ма деп қалай есептеуге болады? Егер де бізде егер шеңбер берілетін болса, мен шеңбер дүңгілік енді айырмашылықтар деп айтсақ, шеңбер мен дүңгілік берілетін болса, мысалы оның екеуінің бірінші несін білу керек, екеуі қиылса ма қиылыспай ма, қаншалықты радиустері бір-біріне жақын. Егер бір нүктеде, яғни қиылысса, бізде кесіп өте ме, жоқ, сұрама, бізде тиісіп тұрса болды, жанасса болды, оған ес шығу керек. Оны қалай істейміз? Нанның радиусы мен нанның радиусы, егер түзу санын есептейтін болсақ, мысалы мына бір шеңбер, мына екінші шеңбер болатын болса, оның екеуінің радиусы болатын болса, егер де осы дүңгіліктің, яғни кесінді деп айтайық, радиус нүкте центрлерінің кесіндісінің екеуінің қосындысы бірдей болса, не де одан кіші болса, мысалы онда екеуінің қосындысы, онда ол ес шығады ол кезде, әйтпесе нөл шығады. Бұл енді геометриялық формула бойынша, негізі Пифагордың баламасы бойынша, бірақ ол былай болады. Есеп бойынша көрсете берейін. Мысалы бізде x1, x2 және радиус 1 деп ала берейін. Негізі y1 деп алайын. Бәрі y1, яғни x1-дің координатасы және y1-дің r1-дің радиусы. Неге бұл жерде де мен мастикпен алсам да болар еді, бірақ мына жерде сәл есептеулер болғаннан кейін сіздер шатасып кетесіңдер, мен осылай алдым. Мат арқылы жеке-жеке интегерге бөліп алып, себебі бүтін сандар болу, я бүтін сандар liquid split арқылы. Және дәл осылай, яғни x2-лерді алам. x2-ші нүктенікі және радиустікі. Енді формула бойынша, бізде мысалы қандай да бір формула бар, кесінді. Ол кесіндіні мен к деп ала берейінші, к дегеніміз. То есть мен не істемекшім қазір? Екі нүктенің, екі радиус, яғни центрінің ұзындығын таппақшын. Осы ұзындығын табу үшін бізге мынау x1-ден аламыз, x2-ні, x2-ні және оның квадраттары қосылған, яғни кәдімгі не ғой, Пифагордың бойынша, Пифагор теоремасы бойынша катеттерінің квадраттарының несі деген сияқты. Бірақ бұл жағдай катет дегеніміз бізде мыналар болып тұрған, айырмашылығы болып тұрған. Екіншісі y-тер бойынша y1 аламыз, y2 көбейту 2. Яғни бұл жерде бізде квадраттық мән берілді. Біз одан не түрінде алу керек біз? Яғни тубрасынан алу керек біз. Ол үшін SQRT математиканы енгізіп те істесек болады, бірақ оңай жолы мен көбіне өзім қолданамын, ол дәрежені көбейту арқылы 0.5. 0.5 деген сөз ол тубрасты деген сөз. Егер мысалы 1 дейтін болсаңыз өзі береді, 2 десе квадратта, 0.5 деген сөз ол тубрасын алады деген сөз ғой. Я бұл жерде математиканы import from SQRT деп істеуге де болады, бірақ сіздер енді математиканы енгізген кезде де сіздер памяттен орын алып отырасыздар, соны да біліңіздер. Сол үшін мына жерде оңай жол осылай шығарсаңыз, стандарттық кәдімгі несі бойынша. Осыны бір сыпыра көрсетейін, не шыққан болған осы мәндерді алу арқылы. Мысалы бізге 0,02 береді, 0,3,2 береді, сонда бізде 3 бүтін. Бұны тексеретін болсақ, мына екеуінің алты айырмасы 0-ді береді, мына екеуінің айырмасы 3-ті береді. Оның 3-тің квадраты 9, 0-дің квадраты 0, сонымен екеуінің қосындысы 9 болады, тубрасын аласың, 3-ті береді. Міне шықты. Енді екінші нәрсе радиустары. Біз нені есептік? Кесіндінің. Енді радиустарының ұзындығы. Радиустарын жай ғана екеуі ғой, r1 қосылған r2. Енді бері енді if арқылы есепте береді. If екеуінің қосындысы кіші немесе тең болса, яғни тең болып деген сөз жанасса деген сөз, кіші болса деген сөз радиустер бір-бірінің ішіне кіріп кетті деген сөз, ішінде деген сөз.
неден кейден кесіндіден онда бізде қиын ес шығу керек үлкен әріппен әйтпесе нөл шығу керек яғни біздің жағдайда бірінші есепте ес шығу керек нөл шықты то есть менікінде қанағаттандыру себебі кей екеуінің ойбай дұрыс дұрыс себебі R1 мен R2 ол екеуінің қосындысы ұзын үлкен сан ғой. Мысалы, екеуі мына жерде де 2, мына жерде 2 ол 4 қой. 4 деген сөз мына 3-ке жете алмай қалады ғой. Сосын мен керісінше жазу керек. То есть бұл жерде егер осылай дейтін болсақ, жай ғана айырмашылық былайша істесек те болар еді. Ес шықты, дұрыс. Бұл түсінікті шығар енді қалай не үшін деп шығар. Енді екінші мысалды да аласың қайталап. Екінші мысал бізде мынау берілген, ол жағдайда нөл шығу керек. Бір, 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 яғни координатасыныңкі, және екіншісі, екінші координат, төрт, төрт, бір. Негізі бұл әшейін математический жолмен де есептеуге де болар еді, былай, мысалы қарап отырсаңыздар. Мына жерінің, мына екеуінің айырмашылықта, нүктенің орналасуын, айырмашылықтарын қараңыздар, қай жерде орналасқан. Бірақ бұл, мысалы, төрт, төрт, бір, бір, екеуінің радиустерін қараңыздар. Мынау бір, иә, оны радиуске қосатын болса, екі болады ғой. Ал мынау төрт, төрттен радиустан бірді алатын болса, үш, сонда мына жерде бір. Андай не қалып отыр, бос орын қалып отыр. Сол үшін бұл қиындықпайды. Бірақ енді біз программа түнде олай жазып отырмаймыз ғой. Бұл жалпы геометриялық жолмен шығару оңай. Ол дұрыс. Себебі басқа кездерде қате шықпауы мүмкін. Себебі бұл жерде квадраттар ескереді, яғни айырмашылығын ескереді, қайсысы минус, қайсысы кіші екенін ескермейді. Жалпы есептейді де, соны істей салады. Бұл есеп екінші есеп Б есеп шықты. А егер оны істейтін болсаңыздар, жалпы мынаны тура осылай мына жерге, мынау мысал ретінде қарап аласыз, мына жерге мәндерді ала саласыздар. Міне, мысалы тура бірінші мәні, екінші мәні. Мейлі көрсете салайыншы жарайды. Жол бойынша көрсете салайын. Бұл енді бірінші жол, негізгі жол деп айтайық. Бірақ тура осыны мен ала салайын. Себебі ыңғайлы болу үшін осыны өзгертеміз қазір екі жолмен шығарайық бірақ екі жолында мен бір екі жолында былай шығарайын open with деп айтайын with open бұл жерде де үлкен әріптермен txt as file деп аласыз бұл жолмен әртүрлі шетелде мыналарды берейін мыналарды берейін бірақ мына жерде айырмашылығы f енді бұл толықтаймыз read line мен оқу керек қой read line мына жерде де тура солай f read line дәлме дәл ары қарай өзін қалдырамын мына жерде кей мына жерде дұрыс енді мына жерде осының ішіне кіргізе салайын with open қандай output txt мына жерде міндетті түрде модын көрсетіңіздер дау яғни жазу дедім әс мына жерде мына жерде тағы да f деп жаза берсеңіздер де болады ол айырмашылығы жоқ себебі мына жерде бір рет ашып болғаннан кейін қайталап уже оны жауып тастады оны қайталап то есть бітіріп тастады ол операциясын сөйтіп мына жерге жазамыз енді мына жерге жай ғана принт емес принт ол біздер үшін а мына жерге біз яғни fке write арқылы осылай жазсақ та болады иә f write мына бұл есеп шықты енді мен қазір қате береді себебі ана жерде бір мән ана жерде ойма қате шығарады ну өйткені бізде алдыңғы есеп бойынша ол мәндерді көрсете салайын ол бәрі қате екенін иә міне қате берді себебі мынандай мән дұрыс емес деп сол үшін мен ашып ішіндегі түзе салайын инпутқа мысалы нөл нөл екі нөл үш екі бұл біздің инпутымыз енді output бүйтіп шығарамыз мына есеп өзі консольдан шығарып өтіріп пісірді яғни просто жай ғана ашу арқылы көрейік output ашқан кезде бізге ес шықты иә айтқандай мынандай да сұрақ болып қалуы мүмкін мысалы outputта output болу міндетті ма деп жоқ міндетті емес ол жерде сіздер мысалы outputты өшіріп тастасаңыздар өзі автоматты түрде құрады автоматты егер бар болса өзіне жаз жоқ болса автоматты түрде құрып отырады міне ашты жапты яғни осыны көрейік қарап отырсаңыздар міне output өзі сызылып өтті ес болды
Сол сияқты ана келесінде қарайсаң, енді 0 1 1 1 4 4 1. Так. 1 1 1. Нөлдікке де бір жерге қайта дейді. Bir, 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 dört, dört, dört. Ya, bundan da өшіре салайын. Енді осына екінші есеп бізде. Біз екінші есептің екінші тестін қараймыз. Мына өтті, бәрі жақсы өтті. Консольдан ешқандай қате шығармады. Аутпутта нөл шығады. Опа. Мен қате істедім ғой бір жерде. Қазір. Инпутымызда бізде не берілген? 4 4 4 1 1 1. Ha, mana yerda 1 bo'lib turibdi nasi. Debi bu mana yerda men qayta yozaman, mana bulay enter tushirib yuraman. Yo'q, tag'i da qayta. 1 1 1 4 4 1. Ha, ya, endi saqlab. Biz qaytlab nechta o'tdik? O'tdi, bari durus. Qaytlab ochib ko'rik, qalay chiqargan, yozganligini. Outputda nol шығарды. То есть біздің есеп екінші есебімізде дұрыс шықты. Иә, ол мына жерде консольда дұрыс шықса, ар жақта дұрыс шығыр. Тек қана сіз мына жерде дұрыс жазсаңыз болды. Есеп B, бірақ B менің файлым көрсетеді. Иә, бұны мен қарай берейін. Алып түсінікті болып жатқан шығар, не үшін былай шығарып отырмын. Енді C есебін тағы үстіне алайын. C есеп. Есеп. С есеп. А, С есеп. Надо бір қарап отырсам таныс есеп сияқты. Бұл да SMP-дің есебі. Жалпы мынау да SMP-дің есебі деп болуы мүмкін, мен білмеймін. Мүмкін есімде жоқ, бірақ мынаның да сияқты есеп SMP-де бар болу керек. Дәл өз болды мүмкін. Бір жол беріледі. Ол ішінде мынандай беріледі. Мынандай белгілермен, то есть садақтың оғы ма, жебе. Біз GB-ні шығып не былай қойған, не былай, соларды санау керек. Хорошо, оны шығарып көрейік, былай шығарамыз. Енді мен қайта-қайта бұны бере бермес үшін өзім жаза салайын. Осыны біз есептеп көрейік. Үшеуі былай қарай, екеуі былай қарай, сызықша, былай-былай, одан кейін екеуі былай, екеуі былай, былай. Blendek şu bir şey mi? Ya. Jalpa mejerde 4 çıkıp urup qalay çıktı sebebi onda mana mınau 1 mınau 2 mınau 3 mınau 4 sonda osılarda sanau kerek bizge S'imiz var S1'imiz deyse S1 degen narse men bir шаблон ретінде қойын. Шаблон ол біреуі бағытталған оңға қарап жүретін. Осыны қарап өтеміз, санап өтеміз. Екінші шаблон берейін. S2. Былай, яғни бізге мынандай бір шаблондар беріп қойды. Мен осына осының текстінің ішінде бар ма, жоқ па соны көрейік. Сол үшін мен принтті ала салайын. S. Яғни S-тің ішінен өзінің дайын бір функциясы бар. Count деген санау деген сөз. S1 бойынша және S count S2 бойынша. То есть бізге негізгі нәрсе осылар екеуін қосындысы керек, бірақ біз алдымен көріп алайық. Біздің шығарып жатқанымыз дұрыс па, дұрыс емес па? S есебі бойынша. Аха, 2 және 1 екеуін қосса 4 шықпайды. Бізде бір жері қате. То есть бізде 1 надан шығады. Мына S2 мынау бойынша бізде қатені беріп. Аха, оны қарап мына жерде біреуін былай шығарды, екіншісін шығарды. Я, count бойынша егер ол бір рет саналып қойған болса, бір рет уже саналып қойды да мына жерде, екіншісін санай алмайды мына жерде. То есть мынау кірмейді деген сөз. Яғни бұл жерде count болмайды. Сол үшін бізге циклмен жүру өту керек. Циклмен әрбір қадам бойынша. For in range деп ала берейік.
uzunluğu s'tin. Bu yerde uzunluk bizde ma berilgen, biraq bizde 0'den bastadı da, biraq bizde mana uzunluğu 5u. Yani sonundan sanagında 5u, yani 5'ke kem bolu kerek. 5'ke kem bolu kerek. 4'ке ма? Жарайды, қазір кейін көре саламыз. Себебі мына жерде біз. Жақсы, осыны 1 спра 1 көрейік. Нені береді? Мен көрсетейін, не істеп жатқанымды. S және i-дан бастайды. i-дан және i қосылған 5-ке. Бұл не үшін 5? i деген ол 0-ден басталады. 0 және қосу 5, яғни 5 деген символға дейді. Осы 5 нені үзіндісін шығарып береді. Міне, қарап отырсаңдар, барлығын шығарып берді. Бірінші, алғашқы 5, кейінгі 5, одан кейінгі 5. Не үшін? Себебі, мысалы, мына жерде дұрыс шықты, біреу шығады мына жерде. Мына жерде екінші біреу шығады. Мына жерде үшінші біреу шығады. Яғни, бағана сияқты, мына жерде төртінші біреу шығады. Яғни, мен бұл жерде мен былай істемекшімін. Егер, мына енді түсіндік қой былай. Егер if осы тең-тең s бірге болса, немесе o, немесе дәл осы. Негізі сіздерге кеңесім, мынаны қайта-қайта бай шығарта бермес үшін, ол, я, ол программаны білмейді, бірақ қандай да бір уақыт бәрібір алады. Сол үшін сіз алдына ала бір мәңге бере салыңыз, теңестіре салыңыз. Мысалы, мен ти деген мәңге теңестіре салдым да, сөйттім да, осы тиді мен тексерем, ти тең-тең s2-ге. Және сол кезде тиді шығар, және бірге, яғни мерде бір счетчик қоясаң, count деп, тең 0. Осы каунтқа қосып отырады. Тең бірге. Мен тіні шығарып, тип осы циклдан біткеннен кейін бәрінде каунт шығару керек. Каунт шығару керек. Яғни 4 шықты, міне, 4-ке шығарды. 1 2 3 4 5. А, және мен мына жерге назар аударыңыздар, соңғысында. Мына жерге 4-ке шықты, бірақ біздің берілгенде 5-ке. Яғни бізде минус 5 емес, минус 4-тен бітіру керек. Яғни оны да ескерген дұрыс болды. Міне 4-ке дұрыс болды. Яғни бізге тек қана мынау ғана шығып, мынау мен өзім үшін тексеріп алдым. Сонда есебіміз дұрыс, есеп шықты. Болды осылай ғана. А, я, бұл жерде есеп дұрыс шықты, бірақ мына жерге бізде жай ғана инпутты енгізу керекпіз. Мына жерге мен осыны өзім беріп қояйын мына жерге. Себебі қазір файлға да салатын болсам. Яғни мына жерге инпутқа өзіміз енгіземіз. Бір шықты. Есеп бұрай бір шыққан сияқты. Енді осыны файлға жұмыс істеу үшін мен қоясам да. Есеп сыны файлға, файлмен жұмыс істеу. Файл дейсің. Тура осыны не бойынша енді менің қазір сақтап қойса, инпутқа саласын. Инпутқа біздің жолымызда сақтап саласын. Инпутқа сала салдым. Мен осыны оқу үшін. Мынаны қайта-қайта мен жаза бермеу үшін, яғни мен өзім үйреніп шықтым, мынаны алып істесем де болады. Яғни мынау сияқты. Сіздер, я, мен өзім де жазсаш. With open файлдың аты үлкен әріппен міндетті түрде, өйткені бізде үлкен әріппен жазған. TXT және сол файлды қалай сақтаймыз? F деп, то есть F деген нәрсе. Сөйтеміз де, бізге беріледі S деген нәрсеміз, теңестіреміз F readline, яғни жол бойынша оқиды. Readline оқиды. Сөйтеді де, бұны оқып болады да шығарады. Кейін бізге осына не жерге, не жерге жеке-жеке істесек те болады. Мынаны аласыз да болады, мысалы. Мынау бойынша мына жерге осы шаблондардың бәрін алып, циклдардың бәрін санап қосып, тек қана принтті ғана қалдырып, осылардың бәрін қосып, өйткені S-іміз маған теңесті, ол бірінде мына жерге істеп, сөйтті де мына жерге тура осылай ашып, бізге ашып, мына жерге F деген орнына output және мына жерге жай ғана дабл бимен жазып қоямын. Осыны ұмытпау керек, кейбір әйтпесе қате шығады. Сөйтеміз де мына жерге біздің F деген файлымызды файлымызға жазамыз, write деп арқылы. STR, өйткені count бізде бүтін сан ғой, integer ғой, сол үшін count-тан жазамыз. Тексеріп көрейік, міне мына жерде бәрі консольден шыққанда қате болмады, бәрі дұрыс. Енді осыны ар жақтан output файлымызды қарап көрейік. Output-та 4 деген input-ты ашып қойдым.
Output'ta файлымыз 4 деген мәнді шығару керек. 4 деген шықты. Осы мен есеп бітті. 3 есептілер қарастырдық. Мен сәл ұзақтау болып кетті. Сіздерге түсінікті болу үшін айтсам, қысқа тез жазсам болар еді. Бірақ сіздер менің бірге болсаңыздар түсінді деп ойлаймын. Рахмет. Каналыма жазылмасаңыздар жазылып алыңыздар. Басқалармен бөлісіп, маған да мотивация беріп отырыңыздар. Іске сәт. Сау болыңыздар.